Сахарадағы Лувр атағына ие болған Игорь Витальевич Савицкий атындағы мемлекеттік көркем өнер музейі бейбаға экспонатларыменен дүния жүзі көркем өнер ықыласпентлерінің ітібарын өзіне қаратты. Музейде графика, мүсіншілік, һәм һәр түрлі археологиялық табылмалар, этнография бөлімлері, әйімгі суретлер, тарихи хүжетлер сияқты 100 мыңға жақын әжайып экспонатлары, сондай-ақ белгілі художниктердің дөретпелері, халқымыздың тәкірарланбас өтміш тарихы орын алған. Үлкеміздің бай тарихи һәм мәдени естеліктері хаққында мағлұматларды өзінде жәмдеген бұл көркем өнер музейінде Қарақалпақ халқының милли безену бұйымлары, қол өнерлерінің үлгілері, кестешілік бұйымлары, милли киімдер, шетелден келген меймандардың қызығушылығын оятпақта. Игорь Витальевич Савицкий 50-ші жылдарда қызмет сапарыменен Өкіске келген. Ол халықтың этнографиясын үйрену һәм археологиялық қазыма байлықтарға қызығып, осы жерде қалады. 1966 жылы музейге директор етіп сайланғаннан кейін халықтың милли мәдениетін терең зерттеп, тарихи деректер менен музейді және де байытуға әрекет етті. Міне, Игорь Витальевич Савицкий тикар салған бұл музей бүгінгі күні дүния жүзін таң қалдырмақта. Игорь Витальевичтің өзінің бар уақытында Зерсо сонан тәлім алып, олардың көп со дөрөтүүші инсанлар Игорь Витальевичтің коллекциясынан, өзінің маслахатларынан, ам дөрөтүүші сыпатында өзінің шеберліктерін аямастан көп біздерге тәлім тәрбие һәм жол көрсетті. Онда еш демалыс я болмаса тәнәпіс деген зат жоқ еді. Һәмме уақыт келіп маслахат сұрауға, һәмме уақыт көңілі ашық инсан еді. Ол көркем өнерді өзінің жанынан жақсы көретін еді. Мен ойлаймын, біздің Қарақалпақ көркем өнерінде көп дөрөтүүші художниктерді тәрбиелеу тәсілі үлкен деп. Һәмде көп дөрөтүүші инсандар соның тәрбиесінде өсіп, сондай камалға келіп десем қателеспеймін. Себебі оның қосқан үлесі көп. Себебі ол сондай Россиядан келсе де Қарақалпақ халқын, елін, табиғатын сүйіп, сол жерде туған адамдай өзін сезініп, жан тәнімен күйініп үлесі үлкен деп ойлаймын. Жақында музейде Савицкий мирасы һәм Қарақалпақстан халықлары көркем өнеріне бағышланған ілми-әмелей семинар болып өтті. Онда Игорь Витальевич Савицкийдің елімізде археологиялық жұмыстар алып барғалығы, ана диярымыздың сұлу келбетін өзінің түрлі бояулары менен көрсетіп берулері, Қарақалпақстанда суретлеу өнерінің раужануына қосқан үлесі һәм тағы басқа да минетлері хаққында сөз болды. Бүгінгі музейімізде өтіп отырған ілми-әмелей семинарымыз осы музейіміздің тикарын салушы Игорь Витальевич Савицкийге арналған. Савицкий мирасы Қарақалпақстан халықлары көркем өнеріне бағышланып отырды. Мінекей бұл семинарымызда Игорь Витальевич Савицкийдің 1950 жылдары Нөкіс қаласына келіп Өзбекстан ілмер академиясы Қарақалпақстан филиалының археологиялық бөлімінде ілми зерттеу жұмыстарын алып барған нәтижелі жұмыстары хақында, сондай-ақ Қарақалпақстанның сұлу табиғатын өзінің түрлі бояулары менен көрсетіп беруі, Қарақалпақстанда суретлеу өнеріне тикар салғалығы, сондай-ақ Қарақалпақ халқының милли бұйымлары, әсіресе қыз-келіншектердің киімдеріне салған нақыслары, тағыншақлар, білезіктер, үй-өзгершілік бұйымлары, қара үй дәскелерін ауылма-ауыл жүріп жинап, соларды біздің халқымызға, қазіргі музейімізге бейбаға экспонат етіп алып келуі, сонда ісілеген нәтижелі минетлер хақында өзі арман еткен бүгінгі музейді пайда ету үшін Орта Азия художниктерін, Россия, Өзбекстанның авангард художниктерін картиналарын топлаудағы ісілеген нәтижелі минетлері, мираслары хақында сөз етіледі. Игорь Витальевич Савицкийдің Нөкіс қаласында жер жүзіне белгілі музейді пайда етуде ісілеген нәтижелі минетлерін 100 мыңға жақын жинаған бейбаға тарихи мираслар хақындағы олардың минетлерін бүгінгі күні ілімпазларымыз, тарихшыларымыз зерттеп, жасларға, Өзбекстан, Қарақалпақстан халқына, сондай-ақ шетелді меймандарға да түсіндіріп беруі, жеткеруі, соның минетлері бұл үлкен бір ұмытылмас сұлға есабында бүгінгі әмелей ілми конференциямызда сөз етіледі. Игорь Витальевич Савицкий халқымыздың милли қол өнерінің, әсіресе аял қыздарымыздың безену һәм үй өзгершілік бұйымларын, қара үй дәскелерін ауыл арасында жүріп жинап, өзі арман еткен музейдің пайда болуы үшін Орта Азия, Россия, Өзбекстан авангард художниктерінің картиналарын топлады.
Бізге осындай мирас қалдырған бұл ұлы инсанның ісілеген жемісті мінетлерінің арқасында бүгін елімізде саяхат етіп келген мемаларымыз, халқымыз тарихы, теңі тай жоқ дұрдана ғазинелерімізбенен жақыннан танысу үмкәнятына ие болмақта.